Ағылшын тілінен тест тапсырмаларын талдау сабағымызды бастаймыз. Екінші сабақ. Question number one. What Дәурен and Асқар like? Бұл жерде Дәурен мен Асқар не істегенді ұнатады дегенге жауап беру керекпіз. Варианттарға қарасаңыз, do және doing нұсқалары берілген. Олай болса, ең алдымен do немесе does көмекші етістіктерін ажыратып алайық. Бірінші, do көмекші етісі бұл present simple-да қолданылатын еске түсірсек. I, you, we, they есімдіктермен бірге келеді. Мысалы, do you work at school? Сен мектепте жұмыс істейсің бе? Do we work together? Біз бірге жұмыс істейміз бе? Does көмекші етісі. Does көмекші етісі he, she есімдіктермен бірге келеді. Does he watch football every day? Ол футболды күн сайын көреді ме? Does she like your car? Ол сенің машинаңды ұнатады ма? Яғни present simple-да есімдікке байланысты тиісті көмекші етісті қою керексіздер. Екінші қарастыратын мәселе бұл like, одан кейін қойылған етістік. Ағылшын тілінде love, like, hate, don't like бұл етістік болып табылады. Бұл етістіктер өзінен кейінгі қойылған етістікке ing жалғануын талап етеді. Мысалы, I love listening to music. Мен музыка тыңдағанды жақсы көремін. Бұл жерде love етістігінен кейін қойылған listen етістігіне ing жалғанған. Екі етістік қатарынан ешқандай ing жалғанбай қойылмайды. Дұрыс нұсқасы I love listening to music. Келесі. He likes traveling. Ол саяхаттағанды ұнатады. They hate watching horror films. Олар қорқынышты фильм көргенді жек көреді. Hate жек көру деп аударылады. We don't like working on weekends. Біз демалыс күндері жұмыс істегенді ұнатпаймыз. Don't like ұнатпау. Олай болса, бірінші сұрақта қай нұсқа дұрыс? Өз ойыңызбен белгілей отырыңыз. Тесттің жауабын видео соңында бірге қараймыз. Question number two. Do boys like jeans? Балалар немесе ұлдар джинсыды жақсы көреді ма, ұнатады ма? Алдыңғы ережені еске түсіреміз. Love, like, hate етістіктерінен кейін қай нұсқа келу керек? A, B, C, D өзіңізге жаза отырыңыз. Сіздің ойыңызша қай нұсқа дұрыс? Дұрыс жауапты видео соңында қарайсыз. Question number three. My classmates on picnic every month. Менің сыныптарым пикникке ай сайын барады. Бұл жерде present simple формасындағы етістікті қою керекпіз. Бару етістігін тиісті нұсқада қою керекпіз. Берілген нұсқаларда бару етістігі әр түрлі шақтарда көрсетілген. Бізге осы шақтың нұсқасы қажет.
Олай болса талдап көрейік. Every month, every day, every деп басталатын болса, бұл present simple, яғни осыша. Үнемі қайталанатын ақпаратты берген кезде қолданамыз. Көрсетілген варианттардағы етістіктерді талдасақ. Went. Бұл go етістігінің өткен шақ формасы. Went, яғни бұл өткен шақ формада тұр. Goes. Goes. Бұл осы шақ, yeah, present simple, бірақ he, she, it есімдіктермен бірге келеді. Келесі, going. Going. Нақ осы шақта қолданылатын етістік. Ол дәл қазір істеліп жатқан сәрекетті сипаттайды. Go. Соңғы go етістігі. Нақ. Осы шақ, I, you, we, they есімдіктермен қолданылады. Сұрағымызды еске түсірек. My classmates on picnic every month. Дұрыс жауабы қайсы болады? Өзіңізге белгілей отырыңыз. Next. Question number 4. I a cigarette, but my teacher smoke. Бұл жерде мен темекі тартамын, бірақ менің мұғалімім темекі тартпайды деген нұсқаны қою керекпіз. Ол үшін present simple positive negative sentences еске түсіреміз. Яғни осы шақтың болымды-болымды сөйлемдерінде етістіктер қалай жасалады? Назар аударайықшы кестеге. Алдымен есімдіктерді екі топқа бөлеміз. I, you, we, they бір топқа, he, she, it бір топқа бөлеміз. I аудармасы мен, you сен немесе сіз көптік формада, we біз, they – олар. He, she, it – үшеуде ол бұп аударылады. Бірақ he – ер адамға, she – әйел адам, it – жануар немесе жансыз заттарға қолданамыз. Осы шақта сөйлем құраған кезде I, you, we, they есімдіктеріне етістік негізгі түбір түрінде қолданылады. Мысалы, мен гитарада ойнаймын. I play the guitar. Мен гитарада ойнаймын. Ал he, she, it-ті сөйлем құрастырған кезде етістікке s түбірі жалғанады. Жұрнағы жалғанады. Түбірге s жұрнағы жалғанады. He smokes. She plays a guitar. Ал болымсыз формада, мысалы, мен темекі тартпаймын дегенді. I do not smoke. Не болмаса қысқартып, I don't smoke. Мен темекі шекпеймін, яғни темекі тартпаймын. We don't play musical instruments. Біз музыкалдық аспаптарда ойнамаймыз. We don't play. Бұл жерде болымсыз мағынаны білдіру үшін do not етістігі қосылады. He, she, it болымсыз формада қалай беріледі? Does not smoke. Немесе doesn't smoke. Does not play. Does not, doesn't play. Бұл I, you, we, they есімдіктері сияқты тура сол ережен ұстайды, бірақ алдына does келеді. Doesn't smoke. Ол темекі тартпайды. He doesn't smoke. Ол гитарада ойнамайды. She doesn't play guitar. Кесте түсінікті болса, төртінші сұрағымызға қайта оралсақ. Яғни, мен темекі шегемін,
бірақ менің мұғалімім шекпейді. Қай нұсқа дұрыс? A, B, C, D. Түсініңізді бағалап көріңіз. Question number 5. They wash car every day. Бұл жерде олар өздерінің машиналарын күн сайын жумайды деген сөздер тұру керек. Яғни сұрақ сондай. Бізге екі орында толтыру керек. Бірінші болымсыз форма do does, болымсыз формасы don't, doesn't. Бұны орындау үшін алдыңғы төртінші сұрақтағы кестені еске түсіріңіздер. They есімдігімен болымсыз формада қайсы келеді? Ал екінші бос орында толтыру үшін келесі кестеге қарай менің, сенің, оның, олардың қалай болады? Ағылшын тіліндегі тәуелдік есімдіктер. My pencil, my copybook. Менің қаламым, менің дәптерім. Your car, your laptop. Сенің машинаң, сенің ноутбугың, яғни компьютерің. His book, оның кітабы. Бұл ер адамдарға қолданамыз. Her house, оның үйі. Әйел адамға қолданылады her. Its toy, its бұл жануарларға не болмаса жансыз заттарға қолданамыз. Мысалға сізде мысық бар деліп, мысығыңызда кішкентай бір ойнайтын ойыншық бар. Its toy, оның ойыншығы. Their, олардың, өздерінің. Their university, олардың университеті. Their meal, олардың тамағы немесе өздерінің тамағы. Our motherland, біздің отанымыз, туған жеріміз. Our cell phone, біздің ұялы телефон. Ұялы телефон cell phone деп аталады. Егер де орындап болсаңыздар, бесінші сұрақ. Қай нұсқа сәйкес келеді? Зейдан кейін қай болымсыз форманы қоясыздар, еске түсірсеңіздер? Оштан кейін зей есімдігінің әуелдік формасы. Естегі тағы бір қарайық. Өз нұсқаларыңызды жазған болсаңыздар, мұнда жауаптар парағын қарап көрейі. Жауаптар. Егер де барлығына бірдей жауап берсеңіз, жарайсыз, сіз тақырыпты өте тез түсінесіз, қабылдауыңыз өте жылдам деген сөз. Ал егер де үштен төмен жауап берген болсаңыз, видеоны қайтадан қарап, түсінбеген жеріңізді комментарийде жазсаңыз болады, түсіндіріп беремін. Сіздермен болған Риза English, каналыма тіркеліп, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Elementary деңгейінде жаңа тесттерді күнде талдап отырамыз, жіберіп алмаңыз.